Ойбай, бұл жаңалықты естіп төбе шашым тік тұрды. Мама, желіде бір бикеш Дархан Жолшыбековтен бала тапқанын айтып, халықты шулатты. Ол бикеш дарикорынды сөгіп жазып қойған, Дарханның отбасын бұзған дарикорын деп. Және де мынандай пост салып қойған. Бұл оқиға 2017 жылы болды. Мен Сәтбаев қаласынан Таразға оқуға келдім. Сол уақытта Дарханмен жүре бастадым. Бәрі керемет болды. Бірақ оның арам ойын білмедім. Одан жүкті болып қалдым. Ол бірден мойындамай баланы алдыр деді. Менің жүрегім баланы алдыруға шыдамады. Солай босанып алдым. Сүйкімді қыз дүниеге келді. Есімі Айша. Қызымды ата-әжесі де мойындамай қуып шықты. Дархан осы уақыт аралығында бір тиын да бермеді. Әбден қиналдым. Биыл сотқа бердім. ДНК тапсырды. ДНК 99,9% тура шықты. Амалсыздан өз фамилиясын берді. Бірақ бір намысына тиетіні айлығын 40 мың теңге қылып көрсетіп, өз қызына 15 мың ғана алимент төлеймін деп жазғандығы. 300 миллиондық үйде тұрып, тұңғыш қызына ақшасын қимағаны. Менің және қызымның өмірін құртып, қалай ондай виллада тыныш ұйықтайды екен? Айтарға сөзім жоқ. Менің талабым, өз жағдайыңа сай алимент пен әкелік махаббатын қызыма берсе екен деймін. Сіздерден де қолдау мен репост күтемін, деп жазды бикеш. Комментарияға адамдар өз пікірлерін қалдырып жатыр. Бірі Дарханды сөксе, бірі осы бикешті айыптап жатыр. Бұның бәрі хайп деп. Ал бұл хабарға Дархан мен Дарикорн әлі кері жауабын бермеді. Әзір шетініш, бірақ Дарикорнның инстаграм парақшасында Дари бір маңызды нәрсе айтам деп сторисін өшіріп тастады. Ал Дархан болса көлікпен беріп Алматы жолдарының шаңын шығарып басып жүр. Не болса да олардың арасына түсудің қажеті жоқ. Семейный проблемаларын өздері шешсін. Ал сіздің ойыңыз қандай? Видеоның астына комментарий қалдырып кетіңіз. Жақсы, ең құтты болсын. Ау, ең құтты болсын. Бір-екі күнде шақырам. Бәрің бірге шашлайық. Күтем. Бәсе тұр. Менің бай досым ғой. Ең қанша қалдың? Айтшы, еңді қанша қалдың? 285. 285 миллион ғой алды. Ойбай. Шақырам, айтып отырмын ғой. Бол, бұйырса барам. Шақырам, Құдай қаласа. Болды. Дархан, сенің осылай жолда таныста қыздар не дейсің осылай танысып отса? Қыздар осылай таныс. Жоқ, X, X. X дейсің ба? Осыны күтіп тұрмын ғой. Үйретіп қойған ғой Дари. Факт деймін ба? То, что мы не показываем вам, деймін ба? Айтып берейінші. Короче, жаңағы енді Маргоның салған видеосын қарап отырмын ғой. Ұят-ай, ұят-ай. Дархан жасы 25-те. Каждый день Аллах куә айтамын, я его записываю в стоматологию. На жерде бір тісі, короче, не чипсы жеді ма, бірдеңе жеп, короче, сынып қалған жартысы. Я его записываю, то он улетает в Москву, то улетает в Тараз, то у него, ой, не было, бір история, айтайын деймін. Жарайды, қаз, қайтып кірем. Он мне это в лицо не говорит. Бірақ каждый раз бір отговорки шығады. Именно бүгін сенде записи әдей на утро жазываем, потому что утром ол ұйықтайды, ұйқысынан тұрғысы келмейді. В обед жазываем, потому что в обед у него какие-то дела могут выйти. Именно кешке жазам, но все равно кешкен өзінде у него какие-то дела появляются. Сабыр. Бір күні бір өзім қапқа орап алып парам ғой деймін. Капец, обидно. Обидно, мне стыдно перед стоматологом. Каждый раз перезаписывать его. Я тоже каждый раз простите, можно перезаписать? Простите, у него дела. Простите, он улетел. Блин. Нестин, кайтин, кайтин енді. Бір түсін жөндей тамай қойды қойсон. Қапқа орап бір күн алып барам бұлай.